Мына өте жақсы, достар. Мен, достар, енді мен сендерге бір орындық істеуді үйретемін. Ал ендеше біз бастаймыз. Достар, мен өткенде анадай мейірім бәрі өшіріп қалғанда, сосын өзіме айтты, мынандай өзіме мейір ашып алдым енді. Достар, міне, қараңыздар, іші міне мынандай. Бірінші жағы ол деген, міне, мынандай жер істеп алдым. Бірінші жағы бассейн, достар. Ал, достар, мына жақта деген, әрине, балкон болады. Міне, біздің балкон. Осы жерлерден былай қарап және де бассейнді қарайды мына жерге. Енді біз, достар, енді біз кірісеміз. Достар, міне, бізге бірінші істеуге мынандай доска және мынандай, және мынандай не керек. Достар, бірінші аламыз, мына былай қоямыз және мынаны былай етіп қоямыз. Және, достар, мына блокты аламыз да, былай қоямыз да, міне, мына жаққа былай қарап тұрасың да, сосын былай қоясың, мына былай істеп қаласың. Достар, міне, енді біздің орындығымыз осындай орындық шықты. Енді, достар, осы видео ұнаса, лайк басып, подписаться, басып, колокольчик басып қойыңыздар. Достар, бәріңізге сау болыңыздар, достар. Достар, міне, енді компьютермен осылай стол біріктірсек, мынандай не шығады екен. Осы видео ұнаса, лайк басып, подписаться, басып, колокольчик басып кетіңіздер. Бәріңіз сау.